Биыл Қостанай облысында жергілікті маңыздағы 1200 шақырым тас жол жөнделеді. Бүгін осы мәселеге өңірдің барлық деңгейдегі әкімдері қатысқан жиында талқыланды. Сондай-ақ жиналыста халықты сапалы ауыз сумен қамту мәселесі де көтерілді. Алқалы жиынға аймақтың барлық деңгейдегі әкімдері жиналды. Онда ауыз судан бастап тұрғындардың тұрмысына қатысты ең өзекті мәселелер көтерілді. Жоспар бойынша биыл облыстағы 15 ауыл орталықтандырылған сумен қамтылады. Биыл 55 жобаны жүзеге асыруға 12 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Жыл соңына дейін ауыл тұрғындарының 90% таза сумен қамтамасыз етіледі. Ауыл тұрғындарының денсаулығы да басты назарда. Биыл Қостанай облысы бойынша Шалғайдағы 21 елді мекенге жаңа дәрігерлік амбулатория мен фельдшерлік пункттер салынады. Ал ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында спорт нысандары бой көтеріп, ішкі жолдар жөнделеді. Ауыл аймақтың дамып үлгерілеуіне тауар өндірушілер де үлес қосып келеді. Олар жыл сайын инфрақұрылымды қалпына келтіріп жөндеу үшін миллиондаған қаржы құяды, деді облыс әкімі Құмар Ақсақалов. Ауыл тұрғындары Таза Қазақстан республикалық акциясына да белсенді қатысуда. Президент атап өткендей, бұл бір реттік науқан емес. Мұндай жұмыс үнемі жүргізілуі керек. Мұның бәрі халықтың экологиялық мәдениетін және табиғат пен қоршаған ортаға жауапкершілікпен қарауды арттыру мақсатында жасалады. Облысты абаттандыруға биыл 11 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Таза Қазақстан акциясы басталғалы Қостанай облысында 50 мыңнан астам ағаш отырғызылып, 40 шақты өзен көлдер тазартылды. 130 заңсыз тасталған қоқыс орындары жойылды. Аслан Иса, Любов Аплачкина, Жібек Жолла, Қостанай.